Ғылымға ынталы жастарды қолдау маңызды. Бүгін Астанада қазақ ғылымының жай-күйі талқыланған жиын өтті. Оған өңір-өңірде медицина саласында сүбелі зерттеу жүргізіп жүрген жас дарындар қатысты. Бұл басқосуда ғалымдар өзара тәжірибе алмасып қана қоймай, дайын жобаларын табысқа айналдыру мәселесінде бірге ойластырды. Әсіресе жасанды интеллект көмегімен инсульттің алдын алу ұсынысы көпшілікті қызықтырып қойды. Медицина саласындағы жас ғалымдардың негізгі ұсынысы ол гранттық қаржыландырудың мерзімін ұзарту. Қазіргі таңда ол 3 жыл, оны 5 жылға дейін ұзарту ұсыныстары түсті. Және де арнайы клиникалық зерттеулерге, әсіресе фармацевтика саласындағы зерттеулерге арнайы клиникалық зерттеулерді жүргізу үшін гранттық қаржыландыруды бөлуді ұсынып отыр. Сонымен қоса тағы да көп кездесетін ұсыныстардың бірі ол жас ғалымдарды әлеуметтік пакеттермен қолдау.